Қайырлы күн, басты ақпаратқа арнайы жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара. Бүгін мұсылман қауымы үшін ұлық мереке ораза айт басталды. Қасиетті Рамазан айының аяқталған білдіретін айт мейрамы бүкіл халықты мейірімді, зетті, қайырымды болған дейді. Биыл бұл атаулы күн карантин режиміне сәйкес келгендіктен мешіттерде айт намазы оқылмайды. Бұл туралы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы арнайы мәлімдеме жасаған болатын. Сондықтан әркім өз үйінде дұха намазын оқиды. Ораза айт отбасылық мереке. Бұл күні жақында сыйлық жасап, оларды қуанышқа бөлеу сауапты іс. Мұқтаж жанға көмек қолын созып, қайырымдылық жасау да сауабы мол амалдың бірі. Ханафи мазхабының ғұламалары айтады, егер кімде-кім себеппен айт намазын оқи алмаса, ол оның орнына дұха намазын оқысын деген екен. Яғни дұха намазы 2 рәкат немесе 4 рәкаттан тұратын қосымша намаз. Сондықтан біз жалпы мұсылмандарды үйде болуға, сақтық шараларына жіті мән беруге шақырамыз. Өйткені әрбір адамның денсаулығы екінші адам үшін үлкен құндылыққа ие. Сондықтан Алла Тағала сабырлық берсін, шыдамдылық берсін дейміз. Жалпы елді, Қазақ елін осына кіріп келген айтпен шын жүректен құттықтаймын. Алла отбасыларына береке берсін, тәуелсіздігіміздің торын Алла биік қылғай. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан мұсылмандарын ораза айт мерекесімен құттықтады. Ақорда сайтында жарияланған жеделхатта бұл ислам әлеміндегі айтулы әрі қастерлі мейрам. Мерекеде күллі мұсылман қауымы бір-біріне қамқорлық жасап, мұқтаж жандарға қолдау көрсетеді. Мұндай игі істер біздің ырыс ынтымағымызды арттыра түседі. Рамазан айында сабыр сақтап, төзімділік танытқанымыздың арқасында індетке байланысты қалыптасқан ахуал біршама тұрақтанды. Халқымыздың парасаты мол, бірлігі бекем болса, бұл сынақтан да сүрінбей өтеміз деп сенемін, деді президент. Кезекті құттықтау жеделхатын Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев жолдады. Рамазан айының аяқталған білдіретін бұл мейрам исламның ең басты рухани құндылықтары, жақсылықты, кеңпейілділік пен мейірімділікті дәріптейді. Сондықтан біздің елімізде ораза айт діни сеніміне қарамастан күллі қазақстандықты біріктіре түседі. Осы дәстүрлерді одан әрі нығайту, адамгершілік құндылықтарды бағалай білу маңызды. Бұл Қазақстанның тұрақты және сенімді дамуының негізі, деді елбасы. Биыл коронавирус пандемиясының кесірінен жаһан жұрты мерекені ерекше атап өтуде. Кей елдерде мешіттер есігін айқара ашса, кей мемлекеттерде карантиндік шектеулер әлі де бәсеңдеген жоқ. Түркияда 4 күндік коменданттық сағат енгізілгендіктен халық айт мейрамын үйлерінде қарсы алуда. Ал Иерусалимде мереке қарсаңында аймақтағы барлық дүкендер мен сауда орындары жұмысын бастады. Ал Нигерияда мешіттер ашылғанымен сақтық шаралары жіті назарда болады. Иран билігі жуық арада елдегі барлық мұражайлар мен тарихи орындарды қайта ашпақ. Бұл туралы президент Хасан Рухани мәлімдеді. Оның айтуынша, аталған орындар ораза айт мерекесінен кейін жұмыс істей бастайды. Сондай-ақ елдегі барлық мешіттерді ашу мәселесі де алдағы күндері талқыланбақ. Айта кетейік, Иранда бұған дейін індет қаупі сейілген аудандарда мешіттер ашылған. Осымен бірге тұрмысқа аса қажетті тауарларды сатумен айналысатын дүкендер жұмыс істей бастады. Ал соңғы мәліметке қарағанда, Ислам Республикасында вирусты жұқтырғандар 131 мыңнан асып, олардың 100 мыңнан астамы жазылып шыққан. Соңғы тәулікте әлемде 110 мыңнан астам адам коронавирус жұқтырып, 5600-ден астамы көз жұмды. Осылайша, жаһан бойынша осы дертке шалдыққандардың қатары 5 миллионнан асты. Бұл дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметі. Вирустан ең көп зардап шеккен алғашқы 10 елдің ішінде АқШ, Бразилия, Ресей, Ұлыбритания, Испания, Италия, Германия, Түркия, Франция мен Иран бар. Ақпарат көздерінің хабарлауынша, Бразилия науқастар саны бойынша Ресейден де асып, АқШ-тан кейінгі екінші орынға шықты. Қазір бұл елде 347 мыңнан астам адам вирус жұқтырып, 21 мыңнан астам тұрғын осы аурудан жан тапсырды. Ал Қазақстанда коронавирус жұқтырғандар саны 7919-ға жетті. Оның 4214-і жазылып шықты. Өкінішке қарай 35 науқас көз жұмды. 20-ға жуық ақтөбелік волонтер баспанасы жоқ көпбалалы отбасына үй тұрғызып жатыр. Студент жастардың қайырымды қызметіне қарапайым тұрғындар мен кәсіпкерлер де қол ұшын беруде. Бірі қаржылай қолдау көрсетсе, енді бірі қажетті материалдарын және жұмыс күшін бөлген. Мақсат құрылысты көп созбай мұқтаж отбасына табыстау. Себебі 6 жан тұратын шағын баспана әбден тозған.
Нам бәрін үші керек тұғамыз, нам құртқына қоққайым бұлай алмайым мұна жерді. Өткені жел соғат ана есікті. Нам бәрін бітейміз. Дестана түйбеден суағат. Бар болғаны 20 шаршы метр жер, 4 баласы бар ерлі зайыптың баспанасы. Ас үйеде жатын орны да осы. Келіп тұрған ауыз суы мен жылуы жоқ болса да, отбасының осы 4 қабырғадан басқа барар жері жоқ. Бау-бақша ұжымындағы бұл алақандай үйді жалдап тұрып жатқандарына да 7 жылға жуықтаған. Әрі әбден тозып, жарамсыз күйге жеткені көрініп тұр. Қиналып кеттік енді. Қыста салқын, жазда ыссы, күнім кішкене ауырады, мына жағдай. Дұрыс болмағасын қайта-қайта үстіне жарасы шыға береді. Мен тапқан табысымның көбісінің жартысы соның дәрісіне кетеді. Бір жаққанда 5000 теңге қалам дәріні. Тамағы бар, балдардың киімі бар. Сол табысым я былай тартсам да жетпейді, былай тартсам да жетпейді. Жұмыс басты қызғалдақ Еркешеваның табысынан өзге отбасының кірісі жоқ. Отағасы қала тұрғыны ретінде ресми тіркеуде болмағандықтан тек маусымдық істерге ғана тартылуда. Жағдайы мүшкіл жанұяның жанайқайы әлеуметтік желіде тараған кезде еріктілер қолдау көрсетуді ұйғарған. Отбасының халін біліп, бірден басты мәселесін шешуді қолға алыпты. Ауланың бір бұрышынан 6 жанға лайықты етіп үй тұрғызуға кірісті. Іргетасын қалауға жеке қаржысын салса, қалған бөлігіне көпшілік қол ұшын созған. Осы қасиетті Рамазан айында барлық халықты, басқа жастарды да, барша ақтөбеліктерді осы қайырымдылық шараға шақырдық. Басқа да ірі кіші компания кәсіпкерлер бар. Солардың барлығы да өздерінің қолдарынан келгенше ақшалай және де жабдықтармен де көмектесуде, ағаштарын алып берді. Еріктілерден өзге бұл игі іске көршілерде көмекке келген. Асарлатқанның нәтижесінде құрылыс қарқынды жүріп келеді. Дегенмен шатыры мен есік терезесін алу үшін әлі де қолдауға жет. Баспана салуға белсене кіріскен студент жастар көмектің боларына үмітті. Әрі толық аяқтап, газ бен су желісін де кіргізіп беруге үміттеніп отыр. Сондай-ақ бұған дейін бау-бақша учаскесін сатып алуға талпынған отбасына құжаттарын рәсімдеуге көмек көрсетпек. Көбіне кезек кесіп келеміз. Мысалға алдыңғы кезде ракушеректер үйді құрастыруға 10 шақты адам келетін болса, қазір 3-4 бұл адам келіп көмектесіп атырмыз. Бұл кезде қазір үйдің шатырын жабуға көмектесеміз біз. Енді келесі жетілерде басқа адамдар келеді. Құрылысты ешқандай тоқтатпаймыз, барынша тезірек бітуге тырысамыз. Бүтіндей бір отбасына баспана тұрғызып жатқан еріктілер бұл қайырымды істерін дәстүрге айналдырмақ. Ал өткен төтенше жағдай кезінде 70 отбасына азық-түлік жеткізіп, 500-ден аса қолдан тіккен бетперделерін тегін таратқан. Әнуарбек Мырзатайұлы, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, хабар 24. Ал петропавлдық волонтерлер тыл ардагерінің пәтерін жөндеп берді. 90 жастағы Антонина Мажукина жалғыз тұрады. Бұдан бөлек еріктілер көппалалы отбасыларға, мүгедектер мен карантин кезінде қиын жағдайға түскен адамдарға көмек қолын созды. Жұртқа жақсылық жасап жүрген жандармен әріптесім Әдірбек Айтмұхамбетұлы жүздесіп қайтты. Баб Тоня, открывайте. Я вещи привез ваши. Антонина Мажукина тыл ардагері. Бір бөлмелі пәтерде жалғыз тұрады. Жүріп тұруы қиын. Ол туралы естіген волонтерлер карантин кезінде азық түлігі келіп, кейін пәтерін жөндеп берді. 90-дағы зейнеткер өте нашар жағдайда тұрған. Есігі ашылғанда тарақандар өріп жүрді. Туысқандарына хабарластық, әжеден бас тартты. Содан оны жалдамалы пәтерге көшіріп, бәрін тазалап, жөндеу жұмыстарын жүргіздік, жиһаз сатып алдық. Әзірбері, шыра. 9 жастағы Вадил отын дайындап жатыр. Анасы әпкесі екеуін тастап кеткен. Ал атасы мен әжесінің денсаулығы нашар. Молланұр Гельфановтың бауыры сыр беріп, жұмысқа жарамсыз болып қалды. Әйел де солай. Волонтерлер екеуіне 42500 теңгеден рәсімдеп, мүгедектікке шығарды. Меған пенсиямды оформитіп берді. Инвалидный пенсиямды оформитіп берді. Бәрін өздікер қылып берді. Енді мына кемпірдікін қылып береді. Қылып жатады. Тамағына келділер. Рахмет. Волонтерлердің басын қосқан Наурызжан. Мектеп мұғалімі бастаған белсенді топ карантин кезінде 3000-дай адамның керегіне жарады. Көбіне құқықтық көмек көрсетілді. Кто-то за пособием, кто-то за услугами ЦОН. Біреуге жәрдемақы рәсімдеуге, енді біреуге халыққа қызмет көрсету орталықтарының сұрақтары бойынша көмектестік. Киім-кешек, азық-түлік апарып бердік. Бұл жұмыс жалғасады. Тағы 2 көппалалы отбасы хабарласты. Бұл адамдар бұған дейін бір-бірін білмеген, бәрін біріктірген ортақ ниет. Мұқтаж жандарға көмектесу. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Руслан Алиев, Петропавл, хабар 24. 37 лет.
Редакциямызға қазір ғана келіп түскен шұғыл ақпарат. Елімізде кешелі бер атағы 403 адамнан коронавирус анықталды. Осылайша Қазақстанда індетке шалдыққандар саны 8322-ге жетті. Оның 4214-ті жазылып шықты, өкінішке қарай 35 науқас көз жұмды. Хабарымызды жалғастырамыз. Суға шомылатын уақытта таяп қалды. Қарағанды облысында мамандар қазір демалыс орындарын белгілеп тазалық жүргізіп жатыр. Алайда төтенше жағдай қызметкерлерін шомылуға рұқсат берілмеген 300-ге жуық су арнасы алаңдатып отыр. Себебі қайғылы жағдайдың 80% осы аймақтарда болады екен. Тілшімізді тыңдайық. Бұл Қарағанды қаласының іргесіндегі Федоров су қоймасы. Әдетте маусымның басынан бастап осында келетін жұрттың қарасы қалың. Сондықтан қазір маусымда сүңгуірлер судың астын, басқасы жағалауды қоқсан қауіпті үшкір заттардан тазартып әлек. Қала ішіндегі саябақ қатты ластанған, оның ішінен бір жылы көліктің шанағында алып шыққанбыз. Шомылу маусым алдында міндетті түрде қарап шығамыз. Өкініштісі демалушылар тазалық шараларын қатаң ұстап, басын ауыртқысы келмейді. Ал мына Федоров су қоймасы онымен салыстырғанда едәуір таза. Тек темір шыны бөтелкелердің сынығы қалып қою мүмкін. Бұл келушілерге үлкен қауіп тудырады. Биылғы жылдың 30 сәуірінен бастап төтенше жағдайлар департаменті мамандары суда құтқару бөлімшелері жоғары дайындықты бастаған. Облыста қазір 42 құтқару катері мен қайықтары бар. Онымен барлық шомылу орындары жіті бақыланып отырады. Жалпы Қарағанды облысында шомылуға рұқсат берілетін 83 жағалау бар. Биыл карантиндік шектеулерге байланысты мамандар осы алысқа кетпей қаланың шетіне келіп шомылатындардың саны едәуір көп болуы мүмкін деп жоспарлап отыр. Сәйкесінше төтенше жағдай мамандары осы жағалауларда бақылау күзету жұмыстарын едәуір күшейтпек ниетте. Судағы қайғылы оқиғалардың алдын алу үшін маусым басынан бері 150-ге жуық рейд өткізіліп, ескертпе қағаздары таратылған. Десе де сол қайғылы жағдайға душар ететін бірнеше себеп жыл сайын қайталана береді дейді жауаптылар. Бірінші себебі судың жаңағы суда шомылуға арналмаған жерлерде демалуы, сол байқаусыз қалуы, балалардың, кішкентай балалардың байқаусыз қалуы, суға батқан адамдардың алкогольдік ішімдік ішулері. Осындай жыл сайын бұл кездесетін жаңағы себептер. Еске салсақ, былтыр Қарағанды облысында 18 адам суға батып кеткен. Оның 4-ті кәмелет жасына толмаған бала. Көп жағдайда ересектер рұқсат етілмеген жерде шомылып ішімдік ішкен. Сондықтан алдағы уақытта көл жағасында ащы су ішкендерге 5 айлық есептік көрсеткішке дейін айыппұл салынбақ. Дәуренбек Бағдәулетұлы, Сайлау Игіліков, Аслан Демесбаев, Қарағанды облысы, хабар 24. Ал Атырау облысында суға шомылу 15 маусымнан басталады. Бүгінде қала аумағында 2 ресми жағажай бар. Тағы 15 аумаққа жұрт өздігінен барып шомылады. Өңірде қарапайым ережелерді сақтамау салдарынан жыл басынан бері 6 адам суға кеткен. Мамандардың айтуынша оқыс оқиғалар көбіне жаңаға шомылуға рұқсат етілмеген жағажайларда болады. Осыған байланысты қала бойынша 4 қайық пен 2 катер және 20 құтқарушы жағажайларды бақылауға алады. Осы суға түсу маусымына қазір уақытта бүкіл ауданымыз бен қалаларымызда 22 қайық дайындыққа қойылды, 12 автокөлік дайындыққа шығады. Атырау қаласы бойынша 4 қайық және сонымен қатар тез жүретін сүңгуірге арналған катеріміз іске қосылады. Қазіргі уақытта Атырау қаласы бойынша 102 суға түсуге болмайды белгілері орнатылды. Сонымен қатар ауданымыздың барлығында бірдей 91 белгі орнатылды. Ақмола облысының Есіл қаласында балалар кітапханасы ашылады. Ол үшін қазір ауданда кітапхананың жанындағы ескі ғимарат қалыпқа келтіріліп жатыр. Ал бұл мақсатқа жұмыспен қамтудың жол картасы мемлекеттік бағдарламасы аясында республикалық бюджеттен 70 миллион теңгеге жуық қаржы бөлінген. Нысан жаңартылған соң мұнда 25 орынға арналған оқу залы мен түрлі іс-шаралар өткізетін бөлмелер болады. Оқушыларға арналған 35 мың дана кітап қоры да бар, дейді мамандар. Жалпы Ақмола облысында балалар кітапханасы саусақпен санарлық. Сондықтан кітапханашылар бұл өте қуантарлық жағдай деп отыр. У нас имеется детская библиотека, но бізде негізі балалар кітапханасы бар, бірақ ол аудандық кітапхананың бір бұрышында ғана орналасқан, ешқандай талапқа сай келмейді. Жаңа ғимаратта өлкетану мұражайын ашуды да жоспарлап отырмыз. Оған да қоятын жәдігерлеріміз жеткілікті. Ақтауда балабақша директоры цемент пен құмнан түрлі пішіндер жасайды. Мектепке дейінгі білім ордасы ауласындағы барлық дүние Мереке Нұрмұханованың өз қолынан шыққан. Шебер басшы бұл іске бүгінде ата-аналар мен балабақшадағы балаларды да баулып жүр.
Тілші бейне материалы. Я назову, наверное, эту балерину в честь нашего детского сада Ахку. Мереке Нурмуханова Ахкойлик киген балеринаның мүсінін жасауда. Каркас, цемен, клеймен, шеверек секілді кез келген қажетсіз болып қалған заттарды пайдаланады екен. Беші қызды дайындап шығаруға 2 күнін жұмсаған. Мереке Нурмуханова балабақшаны басқаруға 2 жыл бұрын келген. Сол уақыттан бері мүсін жасау сүйікті ісіне айналыпты. Тағайындалғаннан кейін ең бірінші күн келген күннен бастап осы балабақшаның алаңындағы балаларға сүйіп қарайтындай бір оншықтардың жоқ екенін соған көзім түсті. Сондықтан бір ойыма осындай бір әдемі саңырауқұлақтар жасау, мына цементтен бақалар жасау, балалар қарап соны сүйсініп жүретін деген ойға келіп соны бастадым. Ең бірінші жұмыстарымыз осы саңырауқұлақтан басталды. Сосын балабақшаға балабақшаның аты Аққу. Балабақшаның аты Аққу болғасын Аққу жасадық. Мереке Нұрмұханова түске дейін ата-аналарды қабылдау, әкімшілік жұмыстарды реттеу сынды шаруалармен кабинетінде отырады. Қалған уақыты қолөнер шеберханасында өтеді. Ерекше пішінде жасауды бақша қызметкерлеріне, ата-аналар мен балаларға да үйретіп жүр. Арнайы шеберлік сабақтарын өткізеді. Демаласың да, сонда жұмысты бастаған кезде жаның демалатын сияқты. Сосын жұмыстарының нәтижесін көргеннен кейін сонан бір жақсы әсер аласың да. О, жұмысты адамдар қарап, мына жұмыс қандай жақсы екен дегеннен кейін одан сайын шабыттана түсетін сияқтысың осы жұмыста. Балабақша ауласындағы 50-ге жуық мүсін мен пішіндер директордың қолынан шыққан туынды. Марғау мысық пен Аққу, құстар мен қоңыздар, бақа мен шаян дейсіз бе, барлығын кездестіруге болады. Бақшаға келген кез келген адамды қызықтырары анық. Қазір бүгінгі таңда карантинге байланысты балаларды балабақша қабырғасында жабық помещение ішінде отырғызбай, өстіп сыртқа, далаға, таза ауада мүсіндерді жасау, құрастыру, бояу, сырлау деген сияқты көп балалармен қызықты жұмыстарды атқарылады. Соңында балалар өздері жасаған мүсіндерін бояп, балабақшаға келген кезде ауладан көріп, өте қуанып қалады. Қолөнер шеберханасы атанып кеткен балабақшада алдағы айларда Маңғыстауды мекен ететін аңқұстардың мүсіні пайда болады. Директор тағы 50-ге жуық пішін жасап, балаларды қуантуды көздеп отыр. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Ақтау, Хабар 24. Әзірге айтарымыз осы, басты ақпарат қарына қосулы болсын.